ұстанынан расында, арыз құны оянар деп шырабы, көп ұзамай мұңа ошақ басында, сөнде қалған арды оянған маршыра. Рухты жырларымен жастардың жүрегінен орын алған, алашқа Айтман атымен танылған ақынның әдеби кеші өтті. Светқали Нұржанның жырымен сусындауға бірталай қауым жиналды. Шайыр бұл жолы Елордаға Евразия ұлттық университетінің әншісі Кенжеғали Мыржықбай жетекшілік ететін Кәусар мәдени танымдық бірлестігінің шақыруымен келіпті. Бұл ақын патриот ақын ғой. Жаһангез өз бармайтын жері жоқ. Қаскелеңнен Өскеменге дейін, Шыңғыстаудан Маңғыстауға дейін аралап жүре беретін адам. Жақында ғана осы қыста бір ай бұрын өзінің шығыс шайырлар деген кітабының тұсаукесері Анкарада өтті. Білім ордасы руханият қазаны да болу керек деп есептейтін ақынның кешінде жыр көбесі сөгілді. Шайырға арнаған жыр шумақтары да оқылды. Бұл жастар кітап оқымайды, поэзия оқымайды дегенге дәлел болса керек. Олмайды екен жігіттің шүмітсіз. Ғұмырында көрмеген Маңғыстауға бұл не деген сағыныш түсініксіз. Егер ол кітап оқымаса, бізден осыншама қазіргі қаулап өсіп келе жатырған прозаиктер мен ақындар шықпас еді. Адамзат кітаптан қол ұзған күні жаңағы ұстап тұрған бұтақтан айырылады. Сондықтан одан айырылмайды. Ол өзі жаны қас болып адамзат өзінің түбіне жеткісі келмесе. Кеште қазақ поэзиясының сұңғыла суреткеріне сан мәрте сұрақ қойылды. Тілге, руханиятқа, шығармашылық ортаға қатысты. Ақын қазақ тілін тұғырына қондыру керектігін, жас ұрпақтың үш намысы, иман, отбасы, отан намысы болу керектігін баса айтты. Болашақта алаштың санасы жаңа сапаға көтерілетініне сеніммен қарайтынын жеткізді. Бұл кісімен мен шыны керек бір-бірек жыл бұрын таныстым. Осы универге түсер шақта, себебі бізге емтихан тапсырар кезде әр ақының өмірбаяны оқу керек болды, білу керек болды, тану керек болды. Сол кезде өлеңдеріне ғашық болдым, себебі ол кісі оқиғалы өлеңдерді көп жазады, және де ұйқастары да ерекше болып келеді. Мен жаңа ғана ол кісінің Көкірегім көне кітап дейтін өлеңін өзім оқыдым. Бүгінге дейін 22 кітап шығарып, 6 шет тіліне аударылған ақын жақында түркі әлемінің алтын жұлдызымен марапатталыпты. Жүректің түбіне кір жасырмаған жыр кешінде ақын алда да жаңа жыр жинақтарының жарық көретінін айтты. Астана опера мемлекеттік опера және балет театрында Петр Чайковскийдің Яланта операсының концерттік қойылымы өтті. Махаббаттың құдіретті күшін паш ететін лирикалық музыкалық драма жанрындағы туындыны Халықаралық опера академиясының солистері орындады. Симфониялық оркестр мен хорға Руслан Баймурзин дирижерлік етті. Музыканттардың айтуынша, жас орындаушыларға халықаралық кәсіби мамандар көп көмек көрсеткен. Олардың ішінде Ресейдің еңбек сіңірген өнер қайраткері, үлкен театрдың жастар операсы бағдарламасының көркемдік жетекшісі Дмитрий Вдовин мен әлемге әйгілі әнші Арменияның халық әртісі Барсек Туманян бар. Операның басты кейіпкерлері Йоланта мен Водемон. Басты идеясы бірі дүниені көзбен көріп тануға болады десе, екіншісі дүниенің сырын жүрек көзімен көру керек дейді. Яланта операсы өнерсүйер қауым үшін осындай философиялық толғамдармен құнды. Спектакліміз бүгінгі заманның заманауи спектакль деп айтсақ болады. Модерн жанрында сондықтан минимализмге кеттік, минимум декорация, костюм жағынан алсақ та, жалпы актерлардың әрекеті де натурализмнен былай алшақтадық. Ал енді бүгінгі спектакльдің ерекшелігі бұл образдық түрде барлық шешілген. Сонысымен ерекше деп ойлаймын. Ең бастысы біз музыкалық драматургияға жүгіндік. Бұл композитордың бізге ұсынып отырған түпкі идеясы. Түркиядан қазақ тарихына қатысты түпнұсқа қолжазбалар әкелінді. Енді құнды еңбектер Елордадағы қолжазбалар және сирек кітаптар ұлттық орталығында сақталады. Бұл кезіндегі Шығыс Түркістаннан Түркияға ауа көшкен қазақтардың қилы тағдырын суреттейтін тың дүниелер. Файлдарды әкелді. Соның ішінде біз барған Түркия еліне, Стамбул қаласында арнайы Османлы архивінде жұмыс істедік, және Сүлеймани кітапханасында жұмыс істедік. Және де біздің Түркиядағы қазақ қауымдастығымен бірлесіп кездесу өткізген болатынбыз. Соның нәтижесінде бізге зейнелі сүрмелі
ағамыздың сонда жеке құжаттары, жеке фондтағы өлеңдері мен жеке қағаздары тапсырған болатын. Құнды деректерге сүйенсек, 1930 жылдары Қытайдан Түркияға 3000-ға жуық қазақ үдере көшкен. Жазушы ақын Зейнел Сүрмелінің қолжазбаларында олардың Алтай асып, Гансу, Шыңқайға өтіп одан Гималай мен Тақламақан шөліне жетіп, Үндістан мен Пәкістан арқылы Түркияға жеткені баяндалады. Зейнел Сүрмел деген адам, бұл осы оқиғаның басы қасында ішінде болған үлкен қайраткер адам болған, үлкен ақын адам. Сол уақытта балаң жігіт бұл кісі 20 жыл туған. Сол 20 жасқа келіп баған кезі, бәрін көзімен көрген, өзінің ақындық таланты болғансын, осы кісі өлең арқылы осынан эпикалық жанрмен жырлап жеткізген. Ол кітапты бәдір біз шығарып отырмыз. Құдайым, айналайын құдіретіңнен, құтқардың, жауыздардың жендетінен, азаттық алды деген хабарды естіп, қуанып сәлем айттым, жер шетінен деп жырлаған Зейнел Сүрмелінің аманат қолжазбалары ата жұртпен қауышып, енді оқырман назарына ұсынылады. Қазақстан Республикасының ұлттық музейінде 6-14 ғасырдағы көне түркі және көне ұйғыр кезеңінің жазбаша өркениеті атты көрме ашылды. Көрмеге келушілер ежелгі түркі бабалардың бірегей жазба мәдениеті туралы тың мәліметке жолығады. Америка Құрама Штаттарының Қазақстандағы елшілігі мен халықаралық қазақ ғылыми зерттеу мәдениет институтының бірлескен жобасының нәтижесінде 41-ден астам ескерткіш жәдігерлер зерттелген. Зерттеу тобының мүшелері белгілі түріктанушылар мен ұйғыртанушылар. Ал Америка Құрама Штаттары елшісінің мәдени мұраны сақтау қоры болса, бүкіл әлем бойынша мәдени мұраны сақтауды қолдаудың жаһандық бағдарламасын жасаған. Көрмеде көрсетілген режиссер Алексей Каменскийдің «Тағдыр жазулары» атты деректі фильмі де көне түркі жазуларының тарихына шолу жасайды. Маған бұл жобаның ұнағаны, ол бүкіл түркі халықтарының тарихы мен тілі туралы мол ақпарат береді. Бұл өте маңызды дүние. Әр халық өзінің тарихын тегін білу керек. Бұл көрме құнды көне жазбаларды қызықты етіп көрсете алды. Археологиялық зерттеулер мен қазбалар жиналды. Биыл Қазақ телевизиясының құрылғанына 65 жыл. Осыған орай Қазақстанның құрметті журналисі Нұртілеу Иманғалиұлының 100-ге тарта жазба және заттай мұрасы Алматы қалалық музейіне табысталды. Олардың арасынан мэтрдің саусағының табы қалған қойын дәптер, көзілдірік, эфирлік костюмдер мен алтын қаламсап көзге оттай басылады. Нұртілеу Иманғалиұлы жоғары мәртебелі телевизия мен патша көңілді көрерменін бәрінен жоғары қойды. Шын мәнінде ол телевизияға жаңағы студент кезінде келіп, сол телевизияны басқаратын төрағаға дейінгі орталықтағы барлық сатыдан өткен журналист, ұйымдастырушы, қоғам қайраткері дәрежесіне көтерілді. Мәскеу қазақтарының көшбасшысы Жарқын Өтеш телевизия тарихында өшпес із қалдырған дарабоздың есімін Ресей қазақтары да жақсы білет дейді. Мәскеуге 30 ақын, жасөспірім ақынды бастап келген екен, Жүрсін аға екеуі. Сол айтыстың бұл кісі спонсоры болып, әрі сол жердегі зиялы қауым өкілдерін дастарханға шақырып, жылқы сойып, жылқының басын тартып өткен. Соның бәрі есте қалды. Ағаның ұлттың әрбір ісін өзінің болмысы менен, жүріс тұрысы мен, сөзімен ұлықтап отырғанын осындай жай қарапайым істен көңілді болады.